Зетада 50-60-нан тұрған диван, қазір біз бұны 30 мың деген алдық. Ал манекенде тұрғаннан кейін ол өзінде тұрғанда елестет алады. Яғни, егер тур осындай кәсіп ашқыңыз келсе, күте тұрыңыз кішкене, біз жүргізіп алайық, содан кейін сіздермен бөлісетін боламыз бәрін. Қайырлы күн достар, есім Құрман Ғалифұлан, бұл Сала таңдау каналы. Құрметті көрермендер, бүгін сіздермен бірге біз бизнес бастайтын боламыз. Қандай бизнес десеңіздер, ерлер киімін сататын дүкен ашамыз, яғни кішігірім магазин. Талғар қаласында ашамыз, Сити Плазадан 2-ші этаждан 212-ші бутикті қазір арендовать етіп отырмыз. Арендан бағасы 45 мың теңге, ЕП Тілек деген бауырымыздың артында. Тілек деген кім десеңіздер, ол біздің серіктесіміз. Бұл видео арқылы сіздер не ұтасыздар? Қалай кәсіп ашу керек, қалай упаковать ету керек, қалай ішіне манекен алу керек, оның бағасы қанша, қандай диван алу керек, қай жерден айналу керек, сол толық көрсетіп және де товарды қайдан алу керек, одан кейін оның фотосессиясы бар. Жалпы осы бутик басынан аяқ ашылғанша және табысқа шыққанша сіздерге бірге бір көрсетіп аламыз. Қазір бізбен бірге бутиктің ішіне кіріңіздер. Мына жоғары жақта тұрғанды біз алып тастаймыз. Міндетті түрде мынадай косметика сатылған, бұның алдында мужской одежда сатылған, бірақ қазір уақытта өкінішке орай ол кісі базарға өтіп кетіпті. Бушный диван был. Зетада 50-60-нан тұрған диван, қазір біз бұны 30 мың теңге алдық. Одан кейін мынадай манекендер алдық, әрбір манекен бізде 70 мың теңге. Бұл манекенді біздің тілек бауырымыз бар, өзі бар алып келді. Кеше де барған болатынбыз, видео кадрлар толыққанды қосамыз осының ішіне. Одан кейін вешалкалар алдық, әрқайсысы 110 теңгеден қанша берді. Мына братан, видеоға тұрғызшы. Видео қосып тұр, мен түсіріп тұрмын. Әрқайсысы 110 теңгеден қанша вешалка алдым? 50 вешалка алдық, 110 теңгеден бұл примерно қанша? 5,5 мың теңге вешалка алдық. Одан кейін 3 манекен 70 мыңнан болса 210 мың теңге ақша кетеді. Мына диванымыз өзі 30 мың, алып келу 10 мың теңге болды. Күрішіктерге 2 мың бердік, одан кейін ақта вешалканы көріп тұрсыздар ұшталып. Бұны да кеш алып келген болатынбыз, кеп түсіргеніміз бәрі қадырға қостық. Давай. Лестницадан шыға салған кезде тұр. Кеше жаңбыр жауып тұрса дос, 3 вешалканы біз Зетадан алдық. Әрқайсысы 9900 деген қателеспесе. Одан екі тал мынандай қара стол алдық, орындық ұстап отырған кезде отырғанға. Енді журнальный столик аламыз, тағы да басқа. Одан мынерге свет алдық қосымша. Светті жаңағы мына манекендерге түсіру үшін, өйткені адамдар полкада тұрған, вешалкада тұрған киімдер арқылы киімінің үстінде қалай тұратынын байқамайды. Ал манекенде тұрғаннан кейін ол өзінде тұрғанда елестете алады. Яғни манекенде бұл рекламный продвижениенің бір түрі, оның үстінде түсіп тұрған свет ол оны жарық қып, жаңағыдай сапалық, бүгін качественный толыққанды көрсетеді. Ал айна алған себебіміз 2 метрлік айна алдық, 1-2-1. Егер сіздің киім сататын жеріңіз айна болмаса, онда сіздің киім сату саудаңыз 50-60% құлайды. Өйткені адамдар киіп көргеннен кейін оның үстінде қалай тұрған адам өзі сырттан бақылай алмайды. Ал айна болған жерде ол міндетті түрде өзі сырттан көре алады. Егер айнаның ішкі сіздің бутигіңіздің освещениесі дұрыс болмаса, онда айнаның тағы да сатылым сандық қайтадан төмендейді. Сондықтан освещение айнаның өзінде освещение болғаны дұрыс. Яғни сіз әрбір қарап тұрсаңыздар лампочкамен, бұны кеше біз 50 мыңнан алдық. Бұны да 10 мың теңге алып келдік түсіргенге. Жалпы кешеден бірге кеткен шығынды есептесек 210 мың, 250 мың, 300 мың. Примерно бір 350 мың ақша кешеден бері бізде шығын кетті. Енді 1,5 мың, почти 1,200,000, 1,300,000 табар аламыз жақында. Тест ретінде біз бұған дейін инстаграм ашық қойдық, оны Дидар бауырым өзі ашты инстаграм. Дидар кеш бірмейді қан. Ішке қарай кіре бер лучше. Кешіп тұрайын ғой мен. Кешіп тұр. Кешіп тұрайық карантин. Дидарды өздеріңіз танисыздар. Қайырлы күн баршаңызға. Осы бизнесті ашып бастық бұрын, Дидар қандай рекламный продвижение, қалай тестіленді соны айтып кетші. Сол инстаграмның аккаунтын айтып кет. Кез келген товарды алмас бұрын ең алдымен бізге АБ тест жасап алу керек. Яғни сен алатын сатайын деп жатқан өніміңді алдын ала біліп отыру керексің. Ертеңгі күні сен сол товарды алғаннан кейін өтей ма, өтпей ма. Яғни біз продвижение жібереміз, алдын ала реклама жасаймыз. Как будто бізде уже товар бар секілді. Суреттерін саламыз, инстаграм парақша ашамыз, суреттерін саламыз, атын қоямыз, логотипін жазамыз, одан кейін оны продвиженияға жібереміз. Немесе таргетированный реклама. Мысалы, сіздің бутигіңіз Талғар қаласынан ашылатын болса, именно осы Талғар қаласына жаңағы реклама жібересіздер. Өзінің рекламный пабликтары болады. Продвижение геолокация бойынша да жіберсеңіз болады. Яғни рекламаны жібергеннен кейін белгілі бір бюджетке адамдар хабарласа ма, жаза ма, сұрай ма, бағасына қызығушылық таныта ма деген секілді, түрін, түсін сұрай ма. Яғни адамдар сізге көп жаза бастаса, сұрай бастаса, онда сұраныс бар деген сөз. Яғни сіз кейіннен алатын товарыңыз міндетті түрде өтуі мүмкін. Яғни осындай алдын ала тест жасап алу керек. Сұранысты анықтап аламыз. Қай жерден ашып алсаңыз да сол ауданыңыздың, ауыл облысыңыздың, қалаңыздың белгілі бір паблигі, мысалы біз Талғардан ашып жатырмыз, Криспи Талғарға реклама жібердіңдер. Иә, Криспи Талғардың ең активный рекламасы қанша болды?
2000 теңге алды. Қанша подписчик жиналды осы күнде Instagram-да атын айтып кетші? Алматыда көргенге. Мына жерде тура осы жерде Майшот Талғар деп шығатын болады. Бізде Instagram парақша ашқан кезде 95 подписчик болды өзіміздің достарымыз. Кейін бір реклама 2000 теңгеге бердік, сторисқа салды. 24 сағаттың ішінде бізге 800 адам келді. Келді. Таза сол Талғар ауданының қаласының тұрғындары. Аха, сен еще Майшот Талғар деп аштың, яғни Талғарда екен білу үшін. Иә, өйткені определенный позиция болу керек. Енді Дидар, елде мынандай сұрақ тағы да. Базар жоқ, жаңда киім алып сатқалатырмыз да біз мысалы. Киімдерді қай жерден алып соны айтып кетші. Киімдерді ғой, Google-дан теріп алған жоқпыз ғой, дұрыс па? Жоқ, киімдерді ең алдымен бізден білесіздер, барлық Қазақстанның нарығы осы біздің барахолка арқылы жүреді. Барахолкада өжет деген жер бар. Өжетте көптеген поставщиктер бар, автовиктер бар, неше түрлі. Саны бар, бірақ сапасы жоқ. Яғни әр поставщик әр түрлі аумақтан алып келеді. Яғни біреу Қырғызстан, біреу Қытай, біреу Түркия, біреу Тағыстағы үстіп кете береді. Сол жақтан таңдамын. Соның ішінен аралап, әр қайсын түрін, түсін, сапасын көріп, бағасын сәйкестендіріп, суреттерін сол жерден алып, әдемілеп салдым. Иә, әр қайсын теріп беріп алдық. Все, рахмет дейді. Соңғы сұрақ, жарнама жібергеннен қаншама адам сұраныс білдірді? Қызығушылық. Нақты бетіп алам демесе де. Біз ең бірінші 2000 теңгеге келген кезде примерно 250-ден аса сұраныс пайда болды. 250-ден адам жазды. Ол еще дайрегіне жазған. Не, қосымша бізде комментарий әрбір, мысалы товарды саламыз, товардың астына қалдырған комментарий 30-40-тан болды ғой. Ал енді келесіні сохраненныйлар қанша? Ол примерно 60-70-ден асады. Кейбіреу 30, ең азы 20, 19, 15. Жалпы интерес өте жоғары болды. Жақсы болды, я қызығушылық. Сосын құрметті көрермендер, бұл бизнесті біз ашып атқаннан кейін, сіздердің алдарыңызда практика жүзінде көрсетіп атқаннан кейін біз бір ерекшелігін айтайық, біздің спортивкалардың ерлер спортивкасы болады, ерлер курткасын міндетті түрде қосатын боламыз. Сапасы базардың сапасынан жоғары деп айтайын, өйткені мысалы базарда сіз 15 мыңға спортивка алсаңыз, біз 15 мың теңгеге оптовый бағада алып жатырмыз. Сол спортивка алған кезде сіздер бір размерді ғана алмайсыздар, төрт реттен аласыздар. Мысалы МК, СК, ЛК, XLK деген сияқты төрт размерін аласыздар и бір рассветкадан. Екі рассветкасын алсаңыз тағы да 8-ін алу керек болады. Сонда біреу 15 мыңнан есептесе 45 мың теңгеге бір рет қана аласыздар. Біз оның үстіне ары кетсе қосамыз 6-7 мың теңге ғана. 6-7 мың теңге ғана үстіне қосамыз, яғни үстіне түсетін пайдамыз алғашқы оборотқа салған шығар. Мынау Тілек деген біздің серіктесіміз. Тілек бір амандасып кет халыққа. Ассалаумағалейкум. Тілек бізбен жасы 96 жылғы жігіт. Енді алғашқы кәсібің ғой? Иә, алғашқы кәсібім. Қорқыныш бар ма? Әрине бар. Біз бар шы, біз барда шы. Бізбен жүрсің, қорқыныш бар ма? Қорқыныш аздап бар. Жалғыз өзің ашсаң, пәлем қорқыныш бар. Иә. Ал бұл жерде біз Тілекпен серіктес болғаннан кейін біз гарантия беріп отырмыз. Егер өтпей қалса, бұл тауардың бәрін біз сатып ала саламыз. Тілекті просто салған ақшасын қолына ұстатамыз да, давай до свидания ұстаймыз. Сондықтан құрметті көрермендер, осы видео арқылы сіздер не көресіздер? Қалай ашу керек, неден бастау керек, қалай тестілеу керек? Бас аяғы бұрын құры сөзбен жеткізуші еді, құры сөзбен видеомен істеп жатқан адаммен. Осы жол практика жөнінде өзіміз көрсететін боламыз. Ал бұрыннан бізге адамдар жазады, олардың өзінің көп кәсіптерді көрсетесің, өзің немен айналысасың деген сұрақ қояды. Мен өзім айналысам, бес каркасын мебель айналысам, пуфикті сатам, одан кейін учеба за рубежомен айналысам, одан кейін мына бұйыртса мына киімін етіпватырмыз, одан кейін строительный товар сатумен айналысамыз. Яғни төрт түрлі кәсіпте жұмыс істеп жатқан жағдайымыз бар, строительный дегенді ашып жатыр. Сондықтан бізде де кәсіп бар, құдай шүкір, бізде де тәжірибе бар, оны бірге бір бөлісетін боламыз. Толыққанды кадрларды осы видеоның ішінде толықтай қосамыз. Бұл бірінші бөлім. Екінші бөлімде міндетті түрде бұның ашылып, дайын кезін көретін боласыздар. Біз бүгін свет қоямыз, манекендер қоямыз, екі-үш күнде базарға барамыз, оны да түсіреміз. Сондықтан сіздермен болған Ұлан Құрманғалиев, Сауат таңдау каналы. Бізбен бірге болыңыздар, екінші бөлім күтіңіздер. Егер видео ұнаса лайк басыңыздар, комментария жазыңыздар, достарыңызға таратуды ұмытпаңыздар. Егер тура осындай кәсіп ашқыңыз келсе, күте отырыңыз кішкене, біз жүргізіп алайық, содан кейін сіздермен бөлісетін боламыз бәрін.